Әсия Назымбекқызы агрономның жауапкершілігі мол мамандығын меңгерген бұрымды бизнесвуменнің бірі. Оның басшылығымен шаруа қожалығы майлы дақылдар көлемін арттырып, 9000 гектар аумаққа зығыр егіп отыр. После окончания сельхоз. Баймырза агросерктестігі 2007 жылы құрылған. Феникс агрохолдингінің құрамына енеді. Егістік алқабы 24 000 гектар. Өнім түрлері бидай, арпа, зығыр. Жұмыс орны 120 адам, орташа жалақы 130 000 теңге. Инженерлер мен механиктер істен шыққан техниканы жөндеп, қырман басында астық тазартылып жатқанда, егіс алқабындағы қызу жұмыс бір сәтке толастамайды. Себебі астықты қамбаға жиып алуға жарамды уақыт тым аз. Ауа райы қолайлы әр сағатты пайдалану керек. Мамандар таң қылаң берісімен іске кірісіп, түн ортасында шық түскенше егін орады. Мұндай тығыз еңбекті тиімді ұйымдастыру Мұхтар Мейірманұлының міндеті. Өндіріс ісі бойынша серіктестік директорының орынбасары ауыл шаруашылық техникасының үздіксіз қызметін бақылайды. Шетелдің техникасын салыстырғанда айырмашылығы қандай, басымдықтары қандай? Шетелдің техникалары енді ол да жақсы ғой, бірақ оның қазіргі кезде ақшасы сынып қалса запчастары қымбат. Мынау өзіміздің отечественный, ол жақсы. Ол тезірек әкелінеді, тезірек табылынады. Өзіміздің де комбайндар жақсы. Қазір негізі шығып жатқан комбайндар сол шетелдікінен кем емес. Дихан еңбегінің ауыртпалығы мен тәуекелі аз емес. Олардың қажырлы еңбегінің жемісі әр үйдің дастарханын ұсынылады. Бұл істе Баймырза агро мамандары да өз үлесін қосып келеді. Ауғанбек Манарбекұлы, Павел Соловьев, Кукша, ақпарат.